Шымкентте орталық сайлау комиссиясының өкілдері сайлауалды оқу семинарын өткізді. Жиынға өңірдегі сайлау комиссиясының төрағалары мен орынбасарлары және сайлау бөлімшелерінің өкілдері қатысты. Орталық сайлау комиссиясының мүшесі Бақыт Мелдешев жиынға қатысушыларға сайлау заңнамасы мен ондағы жаңашылдықтар түсіндірді. Семинарда мүмкіндігі шектеулі азаматтардың саяси науқанға қатысу жайы да сөз болды. Сайлауда оларға арнап аудио түріндегі сайлау бюллетендері дайындалып жатыр. Ал сайлау комиссиясына мүше болып тіркелген 6240 маман жуырда каскад әдісімен саяси науқан туралы білімдерін жетілдіреді. Жиырмасыншы мамыр күнінен бастап оларына бәрін сайлаушылардың тізімдерін тапсырды әкімдер. Олар енді сол дайындықтың бәрінде жүргізіп жатыр. 9 маусымға дейін сайлаушылардың тізімдерін 15 күн қалған кезде сайлаушылардың өздері келіп тізімнің ішінде өз бастарын бәрін тексеруге бәрі мүмкіндігін жасап жатыр. Сосын биыл тағы да бір көп ерекшеліктер бар. Әсіресе мына біздің заңға мүмкіншілік шектеулі азаматтардың құқығы кеңейтілген.